каналы барларға өте керек функция десек болады. Мысалы, видео жүріп жатқанда осыны басып каналымызға тіркеліңіз дегенде подписаться шығады міне. Google аккаунты барлар көбісі тіркеледі. Оны қалай жасайды деген сұрақ туындайды. Ол үшін өз каналыңызға кіресіздер. Мысалы, біліп жүрем каналына кірдік. Менеджер видео деген болады. Соған басасыздар. Қалуыңыз бойынша видеоны таңдайсыздар. Мысалы, FIFA 16 шоуды жасап көрейік соған. Аннотацияның үстіне басамыз. Добавить аннотацию деген болады. Вынеска, примечение, название, рамка, ярлык. Осын қалуыңыз бойынша таңдайсыздар. Осы жерге өз қалуыңыз бойынша жазасыздар каналға. Мысал ретінде осылай жасады. Өзіңіз қалуыңыз бойынша қоюға болады. Өлшемін өзгертуге болады, шрифтің түсін өзгертуге болады, заливка жасауға болады. Ссылка дегенге галочка қоямыз. Подписаться дегенге басамыз. Одан кейін каналыңыздың ссылкасын копировать етіп аласыздар. Осы жерге ставить етесіздер. Проверка ссылка тексеруге болады өз каналыңыз. Егер өз атыңыздан болса, сізде подписаться деген шықпайды банағыдай. Ол тек басқа каналдан кіргенде немесе аккаунтсыз кіргенде ғана шығады. Осыны уақытын қойуға болады. Соңына дейін қояйық. Сохранить. Применить басамыз. Болды. Тексеріп көреміз. Басқа браузермен кірейік. Яғни өз каналымызбен кірмейміз. Мысалы FIFA 16 шоуға кірейік. Міне каналға жазыламыз деп тұр. Подписаться деген шықты. Достар, өз каналыңыз болса, ол өте керек. Видеоның описаниесінде YouTube-та қалай ақша табу керек екенін көрсетіп кетеміз. Соған міндетті түрде қараңыздар. Ерінбей басынан аяғына дейін қарауды сұраймыз. Сіздер түсінесіздер.